Қостанайлықтарда жолдауды жүзеге асыруға дайын. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Қалқаман Жақып, әлемде саяси шиеленіс өршіп тұрған кезде тыныштық пен тұрақтылықты сақтауға біз бұрынғыдан да көбірек мән беруіміз қажет дейді. Философия ғылымдарының докторы Қалқаман Жақып облыс орталығындағы жоғары оқу орнында ұстаздық етеді. 5 жылдан бері Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, ұлтаралық келісім мен ел бірлігінің маңызын белсенді насихаттаушылардың бірі. Бүгін кезекті дәрісін президент жолдауына арнады. Бұл саяси құжатта негізінен экономика мен әлеуметтік салаға көбірек көңіл бөлінген дейді ұстаз. Мақсат әлемді жайлаған дағдарыстың зардабына ұрынбаудың жолын көрсету. Қазір аялдайтын, алаңдайтын уақыт жоқ. Сондықтан алдын ала осындай тамаша жоспар бізге ұсынылды. Халық оны қазір жылы және де түсіністікпен қабылдап жатыр. Шын мәнінде де қазіргі заманымыз етек жеңімізді түретін заман. Жолдауда белгіленген жобаларды жүзеге асыруға елімізде қаржы да басқа ресурстар да жеткілікті. Бірақ бұл жерде барша қазақстандықтардың осы ортақ мүдденің жолына жұмылуы аса маңызды. Осы елдің 100-ден астам ұлт өкілдері бар. Олардың барлығы да осы қазақ елін, Қазақстанды отаным, елім, жұртым деп еңбектеніп келе жатқаннан кейін еңбек ететіндіктен біздің жаңағы үмітіміз мол, сеніміміз зор. Осы жаңағы алдағы мақсат орындалады деген. Древние мудрецы греческие говорили. Ежелгі грек ойшылдарының бірі кейде бір минуттық төзімділік 10 жылдық бейбітшілікке жол ашады деген екен. Міне президент жолдауында осы бейбітшілік пен тұрақтылық, бейбітшілік пен келісім сөзі бірнеше рет қайталанады. Бұл әрбір қазақстандықтардың санасына осы ұғым мықтап орнығып, бейбітшілік пен тұрақтылық әрбір азаматтың өмірдегі басты ұстанымына айналсын деген ниет деп білемін. Қостанай өңірінде 18 облыстық деңгейдегі және 60-тан астам аудандық деңгейдегі ұлттық мәдени орталықтар бар. Олар бүгінде түрлі ұлттардың мәдениеті мен дәстүрін дамытып қана қоймай, шынайы достықтың ордасына айналған. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.